жаһаннан бірер ақпар украинада бүгінен бастап энергия үнемдеу режимі күшіне енеді оған сәйкес электр қуатын пайдалану таңертеңгі сағат жетіден кешкі онға дейін шектеледі украинэнергя компаниясының ескертуінше бүкіл ел аумағында жарық күніне төрт сағатқа дейін толық өшуі мүмкін сондықтан тұрғындарға телефондарын фонариктерін аккумуляторлармен және өзге де құралдарды алдын ала қуаттандыруға кеңес берілді украина үкіметі мұндай қадамға амалсыздан барып отыр президент владимир зеленскийдің мәлімдеуінше қазанның онынан бері ресейдің зымырандық дрондық шабуылдарынан елдегі электр станцияларының отыз пайызы жойылған